Тер стандарды қосу тақырыбындағы видео сабағымызды бастайық. Сабақ басталмас бұрын білесіздер. Әдеттегідей теорияға сәл тоқталып, одан кейін ары қарай практика жүзінде көрсететін боламын. Екі тер санды қосу үшін қосылғыштардың модульдерін қосу керек. Шыққан санның алдына минус таңбасын қою керек дейді. Қараңыз, минус 8 қосылған минус 11. Минус жақшаның сыртын алып 8 бен 11-ді қосқан я деді. Қараңыз, минус 8-дің модулі 8 ғо, минус 11-дің модулі 11. Яғни модульдерін істеді қосты. Енді қосты да 19 шықты, бірақ алдына минус таңбасын қою керек. Бітті. Басқа қиындық тудыратын ештеңе жоқ. Яғни екі теріс санның қосындысы теріс сан. Енді келесі есепке кеттік, онда есептерге кірсейік. Қосуды орындаңдар. Я мында 4-ші есептерден 4-ші қатардағы есептерді қарастырайын. Минус 310 қосылған минус 7 дейді. Я модульдерін қосу бойынша қарастыратын болсақ, минус 310 қосылған 7 я модульдары, минус 310-ның модулі 310 я модульден шығарсақ. Мына нәрсе ғой мен айтып отқанымыз, я минус 3 такс. Тік жақша модуль бізде. Минус 310 модульден шықса 310. Я мен бірден 310 қып жаздық. Минус 7-нің модулі ол да не? Бізде 7. Міне, модульдарын қостық. Бұны сіздер дәптерге жазудың қажеті жоқ, сіздерге түсінікті болсын деп жатырмын. Және минусты, яғни модульдарын қосамыз, 317 алдына минус таңбасын қою керек. Бітті ереже бойынша. Енді мен, мынау ереже бойынша, е? Енді мына нәрсені қарастырып көрейін мен. Минус 415 қосылған минус 41. Минус 41. Енді екеуі де бізде теріс сандардың бәрін не деп қарастырсақ болады? Теріс сандар қарыз. Қарыз бізде теріс сан. Немесе шығын. Иә? Қарыз, шығын бәрібіре. Немесе кіріс, табыс бізде оң сан. Так, оң сан әлі келесі тақырыпта өтеміз, бірақ осы бастан мен енгізе берейін осы ұғымдарды. Енді қараңыз, бізде мынау 415 теріс сан, ол шығын. Мынау да шығын. Шығын мен шығын не болады қосылады? Ол бәрібір шығын болады ғой, иә? Біз немесе 415 мен қарызбын дүкенге, тағы да 41 теңге қарыз болсам, қарызға қарыз қосылады да қарыз болады ғой бәрібір, иә? Сонда екеуін бірден қосып жібереміз. 415-ге 41-ді қоссаңыз 456 минус 456. Келесі минус 800 қосылған такс. Қосылған минус 150. Сонда минус пен минус бәрібір қарыз бен қарыз бола, қарыз боласы, қарызымыз көбеді одан сайын. Сонда екеуін қосамыз. Иә, қалғаны сіздерге, келесі есепке кеттік. Қосындыны табыңдар дейді. Тура дәл алдыңғы есептегідей, тек қана ондық бөлшек. Ондық бөлшек, такс, екінші қатардағы есептерді қарастырайық. Минус 6 бүтін 100-ден 3 қосылған минус 2 бүтін 100-ден 17. Иә? Такс. Қар, екеуі де шығын, шығын мен шығын қосылады, көбейеді, не болады? Шығын болады бәрібір. Енді олардың жаңағы модульдерін қосамыз, иә? Қоссақ не болады? 7-ге 3 10, бір ойда 0-ге 1-ді қоссақ, ойдағы мен 2, мында 8. 8 бүтін 100-ден 20 деген ондық бөлшек 0-ді қысқаратты, сонда минус 8 бүтін 10-нан 2. Қалған есептер дәл осылай. Ондық бөлшектерді қосудан қате кетіп атсаңыз, қайталап алыңыз 5-ші сыныптың видео сабағында ондық бөлшектерді қосу. Ал бүгін
Осы сабақтан түсінетініңіз, сіз екеуінде теріс таңбалары. Есептеңдер дейді. Так, мынау екеуде бір минус сан қатар-қатар тұр, иә? Бұл жаңа қосу қайда кетті? Жаңа алдыңғы есептерде қосу бар еді, иә? Қараңызшы, біздің алдыңғы есептерде мынандай есептер тұр, иә? Минус 7, например, мысалы үшін, минус 7, минус қосылған минус 2 тұрды жақшаның ішінде. Ал мына жерде мында да негізі тура осылай тұр деп ойласаңыз да болады. Неге мына плюс қайда кетіп қалды? Мында жақшаны ашсаңыз не болады? Минус 7 өзі қалды. Мында жақшаны ашсаңыз, есіңізде ме? Жақшаның алдындағы таңба плюс болса, ішіндегі өзгеріссіз жазылады. Сонда минус 2-нің өзі жазылады. Сонда бізде мына тұрған нәрсені мына тұрда қосам деп есептей берсеңіз болады. Бірақ алдына таңба не? Бәрібір минус 9, иә? Енді мынаны біреуін қарастырайық. Бір екеуін, иә? Минус 5-тен 3, минус 5-тен 1. Сонда бізде минусқа минус 2 теріс санның қосындысы теріс сан. Бөлімдер бірдей бөлшектер 5. Мына екеуі ағайына жерде азайту тұр ғой дейді, көп балар қателесіп, бұл қосылып атыр. Мына минус таңба алдына шықты бөлшектің. Иә? Қоссақ 4. Такс, екінші есеп осы. Такс, енді мынау бөлімдер бірдей болды, енді бөлімдер әртүрлі бір қарастырайық. Минус 4-тен 1, минус 7-ден 5. Ортақ бөлім, так, ортақ бөлімнен бұрын таңба теріс сан, қарыздағы қарыз қосылады, иә? 28-ді 4-ке бөлсем 7, 28-ді 7-ге бөлсем 93 көбейткіш 4. Не істейміз? 7 бірім 7 қосылған 5 4-ім 20. Мұнда минус 28-ден 27. Иә, бөлімдері әртүрлі болса, бөлімдерін ортақ бөлімге келтірдік. Енді так, бөлімдер бірдей жай бөлшек естеріңізге түсті деп ойлаймын. Бөлімдер әртүрлі бөлшек естеріңізге түсті. Енді аралас сандарды қарастырайық. Так, 6-шы есепте тұр, иә. 6-шы есеп минус 6/2-ден 1, минус 3/7-ден 5 дейді. Так, минус таңба. Енді қалған сандар қосылады уже. 6 мен 3-ті қоссақ. Так, мынадан енді қателесем десеңіз, былай алсаңыз да болады. Жақша, иә, минусын алдына қойып алдық. Енді мына сандарды қосамын деп есептесеңіз. 6/2-ден 1 қосылған 3/7-ден 5. Сонда минус 6-ға 3-ті қоссаңыз 9 бүтін, ортақ бөлім 14, мында тоқтаушы көбейткіш 7 болса, мында тоқтаушы көбейткіш 2-ден. 2 5-ім 10, 7 1-ім 7, 10-ға 7-ні қоссақ 17. Аралас санның бөлшек бөлігі не шықты? Бұрыс бөлшек шығып қалды. Онда не істеймін? Бөлшегін дұрыс бөлшекке айналдырамын. Сонда 17-ні 14-ке бөлсек 1 бүтін. Ол мына 9-ға қосылады. Сонда минус 10 бүтін 14-тен қалды. Қанша қалады? 3 қалады. Минус 10 бүтін 14-тен 3. Қалған есептерде дәл осылай шығады, иә? Мына 6-шы есепке қарап 5-ті шығарсаңыз болады. 6 мен 5 бір-біріне не ұқсас. Мынау 7-ні жаңа бірінші есепке қарап шығарсаңыз болады. 8-ді 8 мен 4 3 барлығы бірдей жолмен шығады. 5 пен 2 бірдей жол шығады. Қалған есептен де көп шығарудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Енді бастысы сізге мына нәрсені айтқым келеді. Ең қиын болып қателесіп жатсаңыз, осы жолмен шығыңыз, минусын алдына жақшаның ішіне қосып жазып алыңыз. Екеуі де минус болып тұрса, иә. Есептеңдер дейді. Бірінші есеп. Минус 0/100-ден 25, минус 3/2-ден 1 дейді.
Енді біреуі ондық бөлшек, біреуі жай бөлшек. Не істейміз? Не екеуінде ондық бөлшек, не екеуінде жай бөлшек жасаймыз. Енді минусын жақшан минус таңбасын қойып аламыз да, енді мына сандарды не істейміз? Қосамыз, иә, өйткені қарызға қарыз қосылады. Бірақ қарыз болып тұрады олай. Қарызымыз одан сайын көбейе түседі. Сонда ол қарыз бізге бәрібір минус таңбаны береді. Енді қоссақ 0,125 так, екеуінде так, біреуінде жай бөлшек, біреуінде ондық бөлшекпен көрсетейін, иә. Енді кез келген ондық бөлшек жай бөлшекке айналады. Ал кез келген жай бөлшек ондық бөлшекке айнала бермейді. Сондықтан мен мына ондық бөлшектерді жай бөлшекке айналдырғанын көрсетейін. 125 дегеніміз 0,125. Мынау қысқарса не қалады? Бізде 4-тен 1 қалады. Сонда 4-тен 1 қосылған 3,2'den 1 тең минус 3 бүтін, иә, мына 3 бүтін, мына бүтін жоқ, қосылатын. Енді ортақ бөлім, ортақ бөлім 4 пен 2 бір-біріне бөлінеді, сондықтан 4-ті ала беремін ортақ бөлімге. Мында 4-ті 4-ке бөлсек 1, мында 2-ге бөлсек 2. Енді 1-ге 1-ді көбейтсеңіз 1 қосылған 2 бірім 2. Сонда минус 3,4'ten 3. Так. Тағы қай есепті көрсетсек болады? В принципе, барлығы бірдей. 5-ші сыныппен байланысты. Мен ылғи оқушыларыма шырылдайтыным да сол. 5-ші класты білмесең осы. Яп, сіздің өткеніңіз, бүгінгі жаңа тақырыбыңыз тек қана теріс стандартты қосқан кезде модульдерін қосу керек, шыққан санның алдына минус қою керек. Бітті. Екі ақ ережені білесіз, ал қалғаны 5-ші сыныпқа байланысты. Сондықтан 5-ші сыныпты қайталауды ұсынамын. Кеттік. Минус 16,25'ден 8, минус 7,10'нан 3. Так, минус, я екеуі де теріс сан, минус. Так, жақсаның ішіне енді бұларды қосамыз. 16,25'ден 8 қосылған 7,10'нан 3. Яғни, неге бірден жазсам, өйткені бұлар қысқармайды. Минус 16-ға 7-ні қоссақ 23, ортақ бөлім 25 пен 10-ға 50, так, 10 деп жазып отырмын, кешірім сұраймын. 50. 50-ді 25-ке бөлсеңіздер 2, 2 8-іңіз 16 қосылған. Так, 50-ді 10-ға бөлсек 5. 5 үшін бізде қанша? 15. Сонда минус 23,50-ден 16-ға 15-ті қоссақ 31. Так, қалған есеп өздеріңізге қалсын. Келесі есепке кеттік. Кеше термометр минус 9 градусты көрсетсе, бүгін одан минус 3 градусқа өзгерді. Яғни минус 9, минус 3. Не істейміз? Минус 9-ға 3-ті қосамыз. Сонда минус 12 градус болды. Келесі есеп. Серіппе бірінші рет сығылғанда оның ұзындығы минус 1,9 сантиметрге өзгерді дейді. Минус 1,9-ға өзгерсе, жалпы серіппенің алғашқы ұзындығы неше сантиметрге өзгерді? Мына жерден мына жерге дейін бірақ неше рет өзгерді? Енді бізге бірінші рет өзгерген кезде минус 1,9-ға өзгерсе, екінші ретінде қанша? Минус 1,10-2 дейді. Енді жалпы қаншаға өзгерді? Екеуін не істейміз? Қосамыз. Қосылған минус 1,19. Сонда минус 1,19-ға қосамын. Так, 1,12 екен ғой, кешірім сұраймын. Қосылған 1,12. Сонда минус 3,1 екен. 3,1 сантиметр, 1 сантиметрге өзгеріпті. Өзен суының деңгейі кеше так, судың деңгейі мынандай болып тұрса, мысалы айталық осы жерде тұрса, 20 сантиметрге өзгерсе, одан кейін бүгін 10 сантиметрге өзгерсе,
Энди айтат 2 күндө нече сантиметр өзгөрдү? Мына жерге 2 күнгө. Мына жерден мына жерге нече сантиметр? Ягъни минус 20 мен минус 10-ду не істейміз? Қосамыз. Сонда бізде минус 30. Келесі есеп. Қосуды орындаңдар дейді. Так. Мындай кезде ондык бөлшек, жай бөлшек аралас келген кезде не кылым тырысыңыздар ондык бөлшектерди жай бөлшектерге айналдырууга. Үйткөнү мына кез караңыз, мына кез келген жай бөлчөк ондык бөлчөккө айналмайт. Ал кеттик. Биринчи эсеп. Мен барлыгы терс сандарды, терс сандарды кошкан кезде терс санды жакшанын сыртына чыгарамда, жакшанын ичинде осу сандарды эсеп косам. 6,3'ten 2 кошулган 8,175 дегенimiz 175 дегениңиз не кыскарады? 2-ді 25-ке сонда 8,4'ten 3. 8,4'ten 3 қосылған 2,12'ден 5. Сонымен минус бүтін бөліктерін қосам 6-ға 8, 14, 2-ні қосам 16. Минус 16 бүтін. Ортақ бөлім 3, 4, 12, яғни 12-нің өзі е бір-біріне бөлініп тұрса үлкенін аламыз. 12-ні 3-ке бөлсек, мында 4, 12-ні 4-ке бөлсеңіз 3, такс. 12-ні 12-ге бөлсеңіз 1. Енді 4 2-міз бізде 8 қосылған 3 3-ім 9 қосылған 5 1-ім 5. Ағай, мына жерде бәр азайту еді ғой, ол қайда кетті? Минус жақшан сыртына шығарып тастадық. Біз не? Модульдарын қосып отырмыз. Сонда минус 16 бүтін 12-ден, так, 8, 9, 17, 17-ге 5-ті қоссақ 22. Е? Қысқартып тастасақ болады. 2-ге мында 6, мында 11. Сонымен минус 16 бүтін 6-дан 11. Бөлшек бөлігінен бұрыс бөлшек шығып тұр. Онда не істейміз? Дұрыс бөлшекке айналдырамыз. 11-ді 6-ға бөлсек. 11-дің ішінде 6 бір рет бар. Ол 16-ға қосылады. Сонымен минус 17 бүтін бөлімі өзгермейді 6. 11-ді 6-ға бөлгенде қалдық. Қалса ол 5 қалдық. Сонымен минус 17 бүтін 6-дан 5. Қалғанын өзіңіз шығарыңыз. Я? Айта кететін нәрсе не? Ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырып, қысқартып алыңыз бірден. Я, мына 100-ден 75 деп мында қосып жатқан шығар, мына қысқартып алыңыз бірден. Одан кейін барып қосыңыз. Егер ұмытып қалсаңыз, мынада барлығы аралас сандарды қосу тақырыбындағы видеоны қайталап жіберсеңіз болады. Келесі есепке кеттік. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. А қосылған Б минус 0,4. Енді мен бәрін қайталап жазып жатпай, бірден мәндерін қойып жаза берейін, е? А-ның орнына минус 8,7, е? Минус 8,7 қосылған Б-ның мәні минус 3,8. Жақшамен жазатын болсақ, минус 3,8. Минус 0,4. Енді жақшаны ашып берсек, минус 8,7. Жақшаның алдында плюс тұр, онда жақшаның ішіндегіні сол қалпында жазамыз. Минус 3,8. Минус 0,4. Так, минус. Бұлардың модульдарын қосамыз жақшаның ішінде. 8,7. Қосылған 3,8. Қосылған 0,4. Так, минус. Мыналардың барлығын қосатын болсақ, ондық бөлшек қосу естеріңізде болса, бағандап қосамыз, е? Үшеуінде бірақ қосуға болады. 8-ге 7-ні қоссақ 15, 15-ке 4-ті қоссақ 19. 9-ды түсіреміз бір ойда. 8-ге 3-ті қоссақ 11, 11-ге 0-ді қоссақ 11, ойдағымен 12. 12,9. Яғни біздің есептің жауабы минус 12,9. Такс. Келесі есепте де 2 аралас санды қосу.
Одан кейін ондық бөлшекті азайту. Ондық бөлшекті не араласан түрінде жазып аласаңыз. Содан кейін араласандарда қосу ережесін пайдаланып шығарсаңыз болады. Мына кестені толтырыңдар дейді. X пен мына қатардағы сандар X-тің мәндері, мында екінші қатардағы сандар Y-тің мәндері. Енді екеуін не істе дейді? Қос дейді. Кеттік бірінші кесте. Минус 25 бүтін 10-нан 7. Минус 13 бүтін 4-тен 3. Ағай, мына жерде қосу ғой. Енді мен бірден жақшаны ашып жазып атқан түрім. Өйткені бізде не? Мында былайынан тұр ғой. Минус 25 бүтін 10-нан 7 қосылған минус 13 бүтін 4-тен 3 деп тұр. Мында жақшаны бірден ашып былай тұрды жазып отырмын. Енді минус жақшаның ішінде 25 бүтін 10-нан 7 қосылған 13 бүтін 4-тен 3. Не қып қосып жатырмын? Өйткені мына екеуді теріс сан, ал теріс сан бізде қарыз. Ал қарызға қарызы не істейді? Қосылады ғой. Сондықтан мен қосып жазып атқаным сол. Немесе ереже бойынша айтсаңыз да модульдарын қос дейді. Шыққан санның алдына минус қой дейді. Сонымен тең минус 25 пен 13-ті қосатын болсақ 38 бүтін ортақ бөлім 20 толықтауыш көбейткішіміз мында 2 болса мында 5. 2 7 14 қосамын 5 3 15 сонымен минус 38 бүтін 20-дан 29 ортақ бөлім ортақ бөлім емес кешірім сұраймын бұрыс бөлшек 29 20-ға бөлсек 1 бүтін ол 38-ге қосылады сонымен минус 38 бүтін 39 болады минус 39 бүтін 20 бөлімі сол қалпында қалады қалды қанша 9 сонда минус 39 бүтін 20-дан 9 келесі есепке кеттік қалғаны дәл осылай шығады қайталап айтам ондық бөлшектерді аралас санға айналдырып алыңыз одан кейін аралас сандарды қосу ережесін пайдалансаңыз болады мына сандардың әрқайсысын өзара тең емес екі теріс санның қосындысы түрінде жазыңдар дейді. Минус 8 бүтін 10-нан 6-ны қандай сандардың қосындысы түрінде жазамыз? Ол үшін 8 бүтін 10-нан 6-тан бір кез келген надан кіші бір ондық бөлшекті алайық. Мысал айталық. 5 бүтін 10-нан 2-ні алсам қанша? Өзіңіз білесіз қатып қалған 5 бүтін 10-нан 2 емес. Мен надан кіші бір кез келген санды алдым. 6-тан 2-ні аламын 4. 8'den 5 salam 3. Sonda bu 8 bütün 10'un 6 degen mına 2 sanının nesi? Kosundusu. Sonda men mında yazam. Minus 5 bütün 10'dan 4. Minus 5 bütün 10'dan 2. Kosulgan. Minus 3 bütün 3 bütün 10'dan 4. Kosundusu türünde yazdık. Nemese kosulgıştarga jiktedik. Келесі есепке кеттім. Мына екі есеп сіздерге болсын. Жұлдызшаның орнына теңдік тура болатындай санды жазыңдар дейді. Мында қарап тұрсаңыз бір теңдеу сияқты. Қосылғыштардың біреуі белгілі, мынау белгісіз. Қалай табасыз бұны? Бұны қалай табасыз? Мен 23-тен мынан не істейсіз алып тастайсыз. Бұның несін модульдарын алып тастаймыз. Сонда 23-тің модулінен бірақ теріс сан шығатыны. 23-тен нені 15-ті алып тастайсыз. Сонда шығады бізде минус 23-тен 15-ті алып тастаса қанша шығады? 8. Тағы біреуін көрсетейік. 6-шы есепті қарастырайық.
Minus. Неге минус жақшаны сыртына алып отырмын? Өйткені біз олардың модульдерін қосқан кезде мынаны шыққан, иә? Онда біз 3-тен азайтамыз 2,4-тен 3-ті. Сонда минус, мына минусын өзің қой, мен де 3,3-тен 2,4-тен 3-ті аламын. Енді бұл естеріңізде болса, мына 3-тің не істеуші едік? 2,4-тен 4. Не қып 4-тен 4 жасадық? Мына 3,3-тің біреуін бөлшек дедік. 4-тен 4 қып 2,3-і қалды. Бөлімі 4 қойған себебі мына бөлімі 4. Сондықтан бұны 4-тен 4 жасап алдық. Енді 3-те 2-ден 2-ні алсақ, бүтін бөлігі 0 қалады. Енді аралассам да 0 бүтін жазылмайды. Ортақ бөлім 4. Мына 4-тен 3-ті алсақ 1. Сонда минус 4-тен 1. Келесі есеп. Так, 4-ші есепті көрсетейік. Мынаны неге тағы қайталап айтам? Неге бұлай алып отырмыз? Мына жалпы 100 деген мына минустар екеуі де минус болғандықтан мына минус та қойылған. Сонда бұларды бірақ минусын біз мән бермей не істедік? Мына санды қостық. Минусын мән бермей. Сол кезде мына сан шықты. Бірақ минустарын алдына қоя салдық. Сонда сіз не істейсіз? Мына бір санды табу үшін мына 100-ден мынаны аласыз ғой. Бірақ минусы тұра береді алдына. Минус 100 азайтылған 99,9 тең минус 0,1 қалады екен. Келесі есепке кеттік. Жұлдызшалардың орындарына теңдік тура болатындай сандарды тауып жазыңдар, иә. Мына жақта 5-6 есеп көрінбей қалды. Мына 383 есеп, иә. Мен сәл жылжытайын. Так, мында так, 1-ді, 4-ті, 5-ті көрсетіп кетейін, қалғаны сіздерге болсын. Енді қараңыз. Бөлім 6, мына жақта 2. Толықтауыш көбейткіш 6-ны 2-ге бөлсек қанша? 3-ті деді. Енді 3-ті жұлдызша тұр, бұл белгісіз. 3-ті қандай санға көбейткенде 3 шығады. Бұнда 1. Иә? Мынау белгілі болды. Енді мында 2. Мына бұл 2 қайдан шықты? Мына алымы 1 болып тұр еді. Онда мында толықтауыш көбейткіш қанша тұр? 2 тұр. 2 бірің 2 ғой. Мында сақ болыңыз. 2 бірің 2, иә? Мынаған қарап тауып алдым мен. Онда мына толықтауыш көбейткіш 2 болу үшін мына бөлімі қанша болу керек? 6-ны 3-ке бөлгенде 2 шығады. Сондықтан мында бөлімі 3 екен. Келесі 4-ші есепті қарайық. Енді мен не белгілі сол бойынша тауып алайын. 21-ді 7-ге бөлем. Мына бөлім белгілі. Сондықтан 21-ді ортақ бөлімді мына бөлімге бөлсем, 7-ге бөлсем мынаның толықтауыш көбейткіші шығады, иә? 2-нің толықтауыш көбейткіші қанша болады? 3 болады екен. Онда 2 үшін бізде қанша мына жерде? 6. 6. Енді так, мында да белгісіз. Мында қандай сан қойсақ болады, иә? 21 болу үшін не мында 21 қоя аламын, немесе 3 қоя аламын. Мында не 21 қоя аламын, не 3 қоя аламын. Бірақ 3 қойсақ қанша болады екен, иә? 21-ді 3-ке бөлсек, мында 7. 7 екім бізде 14. Сонда 21-ден 20 деген сан шығады. Немесе мында қанша қоя аламыз? Бөлімге 21 қоя аламыз. Мында немесе 21. 21 21-ге бөлсек, мында толықтауыш көбейткіш 1 болар еді. Онда мында 2 болады. Иә, мында 2 сан қоюға болады екен. Бастысы теңдік тура болатындай. Так, 5-ші есепке қарайық. Мында бөлім белгілі бастысы 15-ті 5-ке бөлсек толықтауыш көбейткіш мында 3-тен. Енді қараңыз. Мына екінші қосылғыш мында бар. Иә? 6 шығып тұр. Мында 3. 3-ке қандай санды көбейткенде 6 шығады? Әрине 2-ні.
3 2 6. Şimdi bunda kanday bölüm berelim. Bunda ortak bölüm 15 çıkatınday bunda 3 koysak boladı. 15'te 3'ke bölsek bunda 5. 5 birim 5. Şimdi yani aldıngı dağıday bolup tur mümkün 15 bölüm mümkün ortak bölüm. Onda 15 bölüm bolsa bunda orta toltaş köbetkiş 1 1 birim mana jaqqa 1. Ya iki türlü jağday. Qalğanın osılay özünüz tavıp körüngiz. Kelesi esepke kettik. Örnektin mänin tabıñdar deyt. Tak, birön körsteyin, qalğanı sizlerge bolsun, ya. Bunda iki jaqşaman bergen jäne ja tak tak. Al kettik endişe esepteyik. Birinci na ekeuin qosıp alsaq. Ekeuinde ne onduk bölçük ne ekeuinde jay bölçük. Endi jay bölçük mağam tiyimdi. Mümkün biriuge onduk bölçük tiyimdi çıxar. Biraq mağam nege jay bölçük aynaldırgan tiyimdi? Sebebi kebir jay bölçükter onduk bölçükke aynalmaydı. Misal mınau aynalmaydı. Mına 6'tan 5 aynalmaydı. Ondan osılay tura keledi ya. 1/5'ten 2 qosılğan 3/16 degenimiz. Tak, qosılğan. Endi mında bir nərsəni sündürüb ötəyin. Jaqşanın altında qosu tañbası, plus tañbası içindəki san öz qalıbımen yazılır. Onda -3/16. Endi bu 10-dan 6 ya, 3/16. Qısqarsa 3/5-dən 3. Sonda tak, birinci jaqşanın içində birinci, ikinci jaqşanın içində ikinci, ondan keyin üçüncü amal. Bir hesapta 3 amalmen gettik. Sonmen minus. Şimdi bunlar ne istiyim? Qosamız. 1/5'den 2. Qosulgan 3/5'den 3. Teng minus 1/5. Taks. 1/5 emes. 1-men 3-ti qossak 4/5. Bölümler bir dey. 5'tin özün jazam. 2-ke 3-ti qossam 5. 5 pen 5, bir nemese 5'ti 5'ke bölseniz 1, oğluna 1'ge 4'ke qosılat, sonmen minus 5 bütün. Ekinci amal, ekinci amal, ekinci jaqşanın işi, minus 2 bütün 6'dan 5, tak, jaqşan aşıp jazayık birden, sonda minus 3'ten 2. Minus, jaqşanın sırtında 2 bütün 6'dan 5, қосылған 3-тен 2. Сонда тең болады. Минус 2 бүтін ортақ бөлім 6. Мында толықтауыш көбейткіш 2. Мында 1-ден. 5-ке қосамын 4-ті. Сонда минус 2 бүтін 6-дан 9. Қысқарады 3-ке 2-ді. Мында 2-ден 3 қалады. 2-ден 3 бұрыс бөлшек. 3-ті 2-ге бөлсек 1 бүтін. Олына 2-ке қосылады. Сонда минус 3 бүтін bölümü 2 öz kalpında 3'te 2'ye bölsek kaldık 1. Bunda minus 3/2'den 1. Endi 2'ye bölsem qosamız tağı da. 3-cü hesap minus 5. Ya 3-cü amal. Minus 3/2'den 1. Minus 5 pen minus 3/5'ni qosatın bolsaq, mana minus 5, mana bütünge qosılat, sonda minus 8/2'den 1. Qalğan hesap sizlerge келесі есепке кетті. Так, осымен есеп аяқталды. Қалған есептер қайталауға. Мында енді алғашқы бұйымның бағасы А теңге болды. Бұйымның бағасы бірінші айда 320 теңге, екінші айда 140 теңгеге арзандады. Бұйымның бағасы екі рет арзандаған соң неше теңге болды? Яғни А азайтылған 320 мен 140-ты қосасыз, соны өрнек түрінде жазасыз. Сүңгуір қайық 270 метр тереңдікте жүзіп жүрді де жүзу деңгейін 42 метрге өзгертті. Минус 42 метрге өзгертті. Ол тереңдеді. Яғни 270-ге не? Мына өзі тереңдікте жүрсе, ол бәрібір бұл да минус 270. Мына минус 42 қосыла минус 312 болады. Оған тағы да 27-ге ол 339 болады. Минус 339.
Осымен видео сабағы аяқталды.